Севказэнерго акционерлік қоғамы тобының кәсіпорындарында мамандар жаппай вакцинадан өтуде. Солтүстік қазақстандық таратушы электрожелілер компания Петропавл жылу желілері Севказэнергосбыт жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде жұмыс істейтін 2000-ға жуық адамның 50%-дан астамы екпе алып үлгерді. Павел Деревянкин Петропавл жылу электростанциясының металл құрылымдарын дайындау цехында 10 жылдан бері жұмыс істеп келеді. Ер адам коронавирусқа қарсы екпе алу әр азаматтың борышы деп біледі. Себебі тек осылайша ғана біз жақындарымыз және өзге жандардың денсаулығына қауіп төндірмейміз. Маман ресейлік Спутник V екпесін салдыртуды шешкен. Бұған дейін әріптестері де осы вакцинаны алып, жағдайлары жақсы болды, дейді ол. Мен ресейлік Спутник V-дің бірінші компонентін алудамын. Жағдайым жақсы. Барлық таныстарым, туған туысқандарым осы екпені салдыртуға кеңес берді. Дәрігерлер алғашқы 3 күнде вакцина қойған орынды сулауға, моншаға шомылуға болмайтынын айтты. Ал Сергей Пахила бұл мекемеде 25 жылдан астам уақыт еңбектеніп келеді. Электр цехының ауысым басшысының сөзінше денсаулығында ешқандай кінәрат жоқ. Сол себепті болашақта көршілес мемлекеттерге және қоғамдық орындарға емін еркін бару, сондай-ақ көзге көрінбес вирусты жұқтырып алмау үшін вакцинациядан өтуге шешкен. Әрине, екпе алу қажет. Осылайша біз өзімізді және туысқандарымызды жаман аурудан қорғай аламыз. Оның үстіне қазіргі кезде ауру өршіп тұр. Өкінішке орай көптеген таныстарым коронавирусты жұқтырып ауырып шықты. Бұған дейін қол астымдағы жұмысшылар екпе алды. Енді кезек бізге де жетті. Жалпы үйімде келіншегім мен үлкен ұлым да вакцина салдыртты. Жағдайлары жақсы. Аталмыш мекемеде сәуір айында басталған екпе салу науқанына бүгінгі күні мамандардың 50%-дан астамы қатысып үлгерді. Бірінші компонент 600, екіншісін 1000-ға жуық адам алып үлгерген. Еженедельно вакцинация проходит более 30-80 человек. Күнделікті түрде 30-80 маман вакцинациядан өтеді. Қазіргі таңда 2000-нан астам маманның 1000-ға жуығы екпе алды. Әріптестерімізге екпені 3-ші қалалық емхананың дәрігерлері қояды. Біз адам саны 50-ге жақындағанда мобильді топты шақыртамыз. Сондай-ақ қызметкерлердің арасында созылмалы аурулары барлар да баршылық. Олар дәрігерден анықтама келіп екпе алмайды. Севказэнерго акционерлік қауымдастық тобының кәсіпорындарында еңбектенетін мамандарға екпе қою осы айдың аяғына дейін жүргізілмек. Майгүл Сейілбек, Райымбек Биғожаев, Жұнақтар қызметі.